Қазақстан Республикасының Конституциясының 36-шы бабында көрсетілгенде, әрбір азамат өз елін қорғауға міндетті. Және ер жігіттің отан алдындағы борышы. Армысыздар ардақты ағайын, бұл Алдаспан хабары. Он сегіз жасқа толған Қазақстан Республикасының әрбір азаматы әскерге барып отан алдындағы борышын өтеуге міндетті. Алайда қазіргі таңда бір жылдың бағдарламасын 40 күндік әскери техникалық мектептер жауынгерлердің қатарын толықтырып отыр. Бүгінгі хабарымыздың басты тақырыбы да осы бағытқа арналады. Алда көретіндеріңіз. 40 күндік әскерге қабылдау ережелері қандай? Қысқа мерзімді әскердің артықшылығы неде? Бар болғаны 40 күн ішінде жауынгер не үйренеді? Толық ақпарат алғыңыз келсе, бізбен бірге болыңыздар. Еліміз егемендік алған алғашқы жылдары азаматтардың отан алдындағы борышын өтеу мерзімі 2 жыл болатын. Кейін уақыт өте келе заманауи өзгерістерге сәйкес әскерде қызмет ету уақыты 1 жылға қысқарды. Ал 2013 жылы 1 жылдық әскермен қатар елімізде 40 күндік әскери техникалар жұмысын бастады. Қазіргі таңда Қазақстанда 15 мекеме белгілі уақыт аралығында сарбаздарды даярлайды. Айта кетейік, 2017 жылдың 15 маусымындағы өзгертулер бойынша мұнда түсуге ниет білдірген азаматтың жас мөлшері 24-27 жас аралығында болу керек. Оқудың төлем ақысы 263 318 теңгені құрайды. Елімізде 15 мекеме болса, оның екеуі оңтүстік өңірде орналасқан. Бірі Шымкент қаласында, ал екіншісі Түркістанда. Мына ғимарат сол Түркістан қаласында орналасқан әскери техникалық мектеп филиалы. Бұл мекеме 2013 жылы әскери техникалық мектеп боп ашылды. Содан бері 1569 жауынгерді тәрбиелеп шығарды. 13 пәннен 5 оқытушы қызмет етеді. Негізі бір мезетте 60-қа жуық азаматтарды қабылдауға мүмкіндіктері бар. Азаматтар осы әскери техникалық оқуға қабылдау үшін арнайы талаптарға сай болуы шарт. 40 күндік әскерге қабылдау ережелері военкоматқа шақырылып, толық медкомиссиядан өтеді. Олардың жастары қазіргі таңда 24 жаста болу керек, 24-тен 27-ге дейінгі аралықта. Бұл әскери техникалық мектептің 40 күндік бізде қазір мынау резервтегі дейді, альтернативная служба, бұл ақылы түрде өтеді. Бұның ерекшелігі үйленген балдар болады, жоғарғы оқуын бітіргеннен кейін түрлі себептермен семья жағдайымен әскерге шақырылмай бармай қалған балдар болады. Және де жас ерекшеліктеріне қарап барамай қалған балдарға бұларға істелген жағдай мемлекеттің тарапынан. Бұлар осы оқу орнын бітіргеннен кейін мысалға жеңіл түрде әскерге жаңа барамай қалған балдардың барлығын бізден толық курсын өтіп ұстап бойынша жаңағы 40 күннің ішінде барлық ненің әскери тәртіптің бәрін үйреніп шығуға толық мүмкіндіктері бар. Сәдуақас Дүйсенбектің айтқанындай, осында оқуға түсуге ниет етсеңіз, алдымен медициналық комиссияның тексеруінен өтесіз. Салмағыңыз, бойыңыз, денсаулығыңыз жарамды болса, әскери техникалық мектепке келіп, өз борышыңызды өтеуге мүмкіндік аласыз. Сондай-ақ, жоғарыда айтқандай 263 318 теңгенің ішінде күнделікті 3 уақыт тамағыңыз, киетін әскери киіміңіз, жататын орныңыз өзіңіз төлеген төлемақының есебінен алына. Әскери техникалық мектеп біздің Қазақстан бойынша 15 Қазақстан бойынша бізде сол 15 мектептің екеуі біздің оңтүстік Қазақстан облысында орналасқан. Аудан орталығында біздің Түркістаннан басқа ешқандай жерде жоқ. Даже кейбір облыстарда да материалдық техникалық база дейді бізде бұлардың сол жарамсыз болғандықтан, мысалға Ақтауда, Қостанайда, сондай біраз қалалардың облыстың орталықтарында
бұл мектеп жоқ. Бізде әскери техникалық мектепте техникалар қамтамасыз етілген. Барлығы бізде закрытый бокс дейді, бәрі бокстың ішінде әскери техникалық машиналарымыз бар. Біз бұдан да басқа жаңағы әскерге, қарулы күштерге біз шоферлар дайындап береміз. Бұл шоферлардың қазіргі ерекшелігі, бізде заңда көрсетілген 21 жастан бастап категория С1 берілетін болса, бізде қазіргі заңға енді біз әскерге қарулы күшке барып, біздің отанды қорғайтын балдар үшін қазір 18 жастан бастап 3 категория береміз. Ол В дегеніміз жеңіл машина, С1 дейді, 4 тоннаға дейін, одан кейін категория С дейді. Барлық КамАЗ-дан басқа барлық ауыр техниканың бәріне де беруге мүмкіндіктері бар. Бір жылдық әскер қатарына түрлі себептермен баралмаған мұндағы 24-27 жас аралығындағы жауынгерлердің күн тәртібі сағат 6:30-дан бастау алады. Алдымен таңғы жаттығу, одан кейін таңғы асқа отырады. Одан кейін жүйелі түрде сабақтар өтіліп, саптық алаңда саптық жүрістерді үйретіледі. Мұнда әрбір күннің сабақ жоспарына сәйкес саптық алаңда жауынгерлер сапта қалай жүру керек, және саптал, түзел, тіктел, еркін тұр пәрмендерін орындау арқылы саптық жүрісті меңгереді. Оқытылған жеке құрам осы таңертеңгілік ұйқыдан тұрып, өзінің таңертеңгі жаттығу жасап, сапталып, сол таңертеңгілік жаттығуды жаттықтыруда, және бұлардың өзі келген мақсаты өз отанына, еліне қорғаныс, осы қорғаныс қабілетін күшейті, осы Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің және елге деген өзінің адал қызметін атқаруға үлкен үлес қосамын деп келіп отыр. Әрбір сарбаз міндетіне алып, соны түсіне біліп, сарбаздардың дайын келгеніне 2 күн болды. Ынталары зор, денсаулықтары жақсы, осы үйренем деген қабілеті өте жоғары. 40 күн ішінде тыңғылықты дайындалған сарбаз сапта жүруден бөлік автоматты бөлшектеп, белгілі уақытта қайта жинап беруді де меңгеріп шығатын көрінеді. Тіпті 40 күн ішінде полигонда болып, окоп қазып, автоматтан оқ атып үйренеді. Мұнда облыстың барлық аудандарынан келген жауынгерлер бар. Барлығы біркелкі міндеттелген міндетті мінсіз атқара. Мен атқыш, қатардағы Тасланбек Наурызбек Оразханұлы. Осы әскери мектепке келу себебім әскери техникалық мектептің аз ғана мөлшерде белгіленген мөлшерде өз міндеттерімді атқару. Анықтап айтқанда, Қазақстан Республикасының конституциясына байланысты өз міндеттерімді адал және сенімді атқару болып табылады. Мен бұл мектептен аз ғана берілген мерзімді өз мәресінде жеткіземін деген маған артылған жүктемені толықтай орындауға әзірмін. Мен атқыш қатардағы жауынгер Ергенұлы Әділбек Түркістан қалалық әскери техникалық мектебіне келу себебім практикалық тәрбие білімді алып, жетілдіріп, абыроймен тамамдап шығу. Оқып білім алған сарбаз әскери билет ала отырып, келісімшартпен әскери бөлімшелерге немесе құқық қорғау органдарына жұмысқа орналасуына мүмкіндік туады. 40 күннің ішінде оқып шыққаннан кейін бізден алған әскери билеті, бұлардың барлық бізде силовый структура дейді, барлық жерге жарайды. Бұл кәдімгі қарулы күштерінде бір жыл служить еткен немен теңестірілген. Барлық жерге барып жұмыс істей береді. Сотқа болсын, прокуратура болсын, қай мамандықта өздері оқыған болса, госслужащий бар, болмаса басқа да түрлері бар, соған толық мүмкіндіктері бар бұлардың. Әскери шен берілмейді. Олардың жаңағы бізден алған стрелок дейміз, бізде атқыштар деген мамандық алып шығады. Сол мамандық бойынша бұлардың жоғарғы білімді болғандықтан бұлар бір жылдың көлемінде, болмаса ары қарап военкомат арқылы жаңағы өздерінің несін, шенін көтеруге мүмкіндіктері бар. Сонымен 40 күн ішінде жауынгер әскери өмірмен танысады, казармалық тәртіпке үйренеді, бекітілген уақыт аралығында сынақ алаңында ату жаттығу жұмыстарынан өтеді. Күнделікті әскери сабақ, дәріс тыңдайды, тактикалық, саптық, оқу ату тәжірибесінен өтеді. Қазіргі таңда мемлекеттік құқық дайындық сабағы өтіп жатыр. Бұл жерде көпшілік жауынгерлердің
басым көпшілігі жоғарғы оқу орындарын бітірген 24 жасқа толған жігіттер. Сабақ үлгерімдері өте жоғары, жақсы деңгейде. Жастарда негізі патриоттық сезімге Қазақстанымыздың азаматына тәрбиелеу бағытында сабақтардың негізгі мақсаттары. Аталмыш мектепке келген жауынгерлердің бірі Нұрлан Нәдірбеков. Жасы 24 жаста, әлі отбасы құрмаған. Мұндағы келу мақсаты қызмет барысында әскери билет қажет болғандықтан білімін жетілдіруде екен. Мен 60 қатарда Нәдірбек Нұрлан Еркінбекұлы, 24 жастамын. Оңтүстік Қазақстан облысы Түркістан қаласындағы әскери техникалық оқу орталығында мектебінде оқып жатырмын. Негізгі мақсат Қазақстан Республикасының қарулы күштерін нығайту және де қарулы күштерінің сарбаздардың қатарын толықтыру болып табылады. Қазіргі таңда бұл жерде оқып, біз темірдей тәртіпке үйреніп келеміз, әскери өмірге бейімделіп келеміз. Ешқандай қиындықтарға қарамастан отанымызды қорғауға дайынбыз. Нұрланның алға қойған мақсаты айқын. 40 күндік әскери техникалық мектепті аяқтап, мемлекеттік қызметке орналасып, еліміздің өсіп-өркендеуіне сүбелі үлесімді қоссам дейді. Әскери техникалық мектептің базасы мемлекет тарапынан толық қамтамасыз етілген. Жауынгерлерге жағдай жақсы қарастырылған. Сарбаздар түске дейін толықтай тапсырмаға сәйкес жаттығуларын орындап түскі асқа келеді. Жауынгерлерді күнделікті уақытқа 3 мезгіл тамақтандырады. Сонымен қатар бұл жерде сарбаздар күнделікті оқу жаттығудан бөлек спортпен айналысуларына бола. Енді біреулері бос уақыттарында шахмат, дойбы ойнап, гитара мен домбыра да тартады екен. Өртенген сезімді кімге мен арнаймын? Үмітің өзірсе қайтып мен жаулаймын. Сарбаздар уақыттарын бос өткізбеуге барынша тырыса, және киім кешегін үтіктеп, жағаларын ретке келтіремін дейтіндерге де шектеу жоқ. Бастысы, үзілісті мейлінше пайдалы өткізіп, кешкі сапқа тұру уақытына кешікпеу. Түрсем сағынарым, жасылсам сағынарым. Оқу ордада тарихтан сыр шертетін музейде орналасқан. Мұна музей генерал-майор Бағадырбека Байтасовтың атына берілген. Мұнда 1941-1945 жыл соғыста қолданған қарулардан бастап бірнеше тарихи жәдігерлерді көруге бола. Қалай десек те бұл әскери техникалық мектептер қоғам талабы. Неше азамат мұнда оқыды, әскери өмірді сезінді, білді, көрді. Тек білекті де жүректі қасиетінен таңбаса болғаны. Шында да 40 күндік әскери техникалық мектеп сайдың тасындай жігіттерді нағыз жауынгерлер даярлауға мүмкіндіктері мол екендігін бүгінгі хабардан байқаған боларсыздар. Олардың мақсаты біреу: елдің тыныштығын сақтап, тәуелсіздікті баянды ету. Біздің де айтарымыз, тәуелсіздігіміз тұғырлы, болашағымыз баянды болсын. Келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.